телеканалының әзезі қосметтері бүгін бақытым сіздер көрсетуінің нөметтегі саны. Құрт тұрғаныңыздай бақытым сіздер көрсетуінің әйне күнгі саны өтеже форматта. Яғни біз не осындай тракторда басалмақтамыз, бекарға емес, өйткені бүгінгі қаһарманымыз Шоманай районындағы неше жылдар дауамында тракторшылық өзіне кәсіп қылған 74 жасты Сапаргүл апамыз һәм оның бақытлы шаңырағы. Солай екен, телеэкран алдынан ұзақласпан. Жұмысларыңызды табысу аймен сыйлап келгендеріңізге мың мың рахмет, жаным қатты қуаныштамын. Менің неге сіздердің мінетлерімді тыбырға алып келіп отқанларыңызға қуаныштымын. Жүда зор, әжайып. Сапаргүл апа, көрсетуіміздің дәстүріне муапық, ең дәстүрлі бақытыңызды бүтіндеп тұрған инсаларыңыз хақында, шаңырақ ағзаларыңыз хақында, өзіңіздің өмір жолыңыз хақында кеңірек айтып берін. Өмір жолым сол 67 жыл келіншек болып түсім, соңынан бастап сол 68-де трактор айдап басылдым. Соған дейін бірақ әр тракторға бір жүгіріп үйреніп, сонайын айдайын не дейін дей бергенмін, соңынан басылып трактор айдап сол өмір жолым трактор айдауменен өтті. Күйеуім ам тракторшы еді. Бұдан жаңа баяғы универсалды айдаған, бірақ күйеуім қайтыс болып қалды қарым. Сол өліп кетемін деген сол ол да менің менен сол бірге басқасы болып жұмыс істесті. Сол гектар алғанымда ол да көшеше тракторды айдады. Мен пропорционный тракторым айдаймын, төгіне мәселемен, күтіватырам айдаймын, универсал жаңа не деп жүрдім де. Барлығын сол енді оған партаға олан бала тәрбиесіндей ғой, әрбір тәрбиесін бермесең болмайды. Соның үшін барлық тәрбиелерінде сол жұбайым менен бірге балаларым, қызларым, бәрі келелерім, әмі ағайын туысқаларыма дейін жәрдем беріп жүрдім. 40 гектар дегені бір азғантай нәрсе емес. Әлбетте. Көп нәрсе де. Соның үшін бұның қызметлері көп болады. Отаулары бар, тәрбиелері күшілі болады. Соның барлық тәрбиелерін беріп жүрдік қуатларым. Сөйтіп соны тәрбиелерін беріп пақта тередім. Пақта машина айдаймын. Және пақтаның уағында. Соның көбесілерді айдаймыз. Түнгі 12 бірге дейін айдаймыз. Шық түспесе айдай береміз. Шық түсі 12-ден бұрын 12-де қайтып кететінік. Түнгі. Енді ол күндіз қосыра айдай бересің. Сөйтіп жүрді қатты қызыға біретіні мәйсі. Көбес айдау, трактор айдауға еш шаршамайтын еді. Әмі айран қалады, үйге кіріп нанам жауып кетеміз түслерде. Тамақты азанда пісіріп, демдеп кетеміз, палау болса, көртік болса, қиып таярлап кететінік балаларымыз кіші уағында, үлкен уағында өзлер істеп жүрді. Сөйтіп сол енді пақтаны қойғаннан кейін амысып, отауға бара беремін мына. Келдір гектар алады, соны отасып қайтамын. Әмі ау, не бар саған дейді? Ау, қартайдың ғой апа деймін, аяқ. Мен атызды көрмесем, еш үйде отыра алмаймын деймін де, ау, сөйтіп нағылатын еді, ау. Сол қызыға беремін де, сол мынаны жұмысқа, қалқоз жұмысларына, даладағы жұмысларға, далада үйреніп қалған, сол шаршамаймын де. Ассалаумалейкум, Фируза апа, біз сізді бақытым сіздер көрсетуінде қош көрдік. Рахмет.
Жида зор. Фируза апа бүгінгі күнде Сапаргүл апаның келіні, екінші келіні екенсіз. Келім осы келім болып түскен уақытларыңызға қайтайық. Қандай келім болдыңыз, қандай ене болды, бақырауық ене болды ма? Біраз тарихты еслейік. Болады, мен 1998 жылы шаңыраққа. Екінші келім болған мен бірінші түстім. Қайдағымнан бұрын түстім да мен. Екінші келіммен. Кеген уақытта мен сыртқы бөлімді оқып жүрем. Математика қане келінде, сол келгеннен кейін әйтеуір оқыдық, оқуымызды жалғастырдық, тойымызды берді енеміз. Сол жерде әйтеуір атамменен, енеменен бірге тұрмыс жасап келдік, балалы болдық. Оны енеміз ақын айтатын болса, ондай немес, ондай бір әлпайым, қатал емес, әлпайым, қарасады, жағдайға оқытып қойды. Балалы болдық, оқты да баламызға қарап отырды атамеге. Мен келгенше қарап, мен қашан шайды ішіп болған, атам сыртта көтеріп жүреді. Балам шайым ішіп болдың ба, деді, содан кейін қызымды алып, баламды алып, неға деймін. Ассалам алейкум, дәрігүл апа, біз сізді бақтымсыздер көрсетуінде қош көрдік. Рахмет, рахмет. Бақытлы бол, қызым ай. Ау, мен айтқаныңыз келсін, ораза қайт байрамары мүбәрек болсын. Рахмет, рахмет, сау бол, қызым. Дәрігүл апа, айне Сапаргүл апа менен замалас, бір ауылда бір неше жылдан берлі жасап кеатырған шоманайшы біздің апамыз. Дәрігүл апа, жасылыққа қайтайық. Жасылық жылларында сіз осы ауылдың келінісіз, солай ма? Екеуіңізде осы ауылдың келіні болғансыз. Қош, келінілік уақытларыңыз қалай өтті? Ол не, жас уақытымыз, ал білмейміз ал қалай өткен. Бала бағу, үйдің несі, бұлай бір. Ой, ой, бір жағы шаруашылық дегенде әйтеуір. Қарағымай, балалар жас еді ол уақытта. Енді ғой бәрі адам болып келе боп атқаны. Сапаргүл апа қандай апа еді? Ол тракторға кетіп қалатын еді. Мен тракторды айдамадым. Сол тракторды айдамадым, мен сол үйде болдым. Оныса мұна тракторшылық оқуына бәріне қатынастым бірақ. Ол жүр дейді, яқ ояғына бармай-ақ қояйын. Соныменен біздер үйде болдық, үйде болған менен айту өр мұна. Балалар жаңа не болғаннан кейін, пермер болғаннан кейін тыным бар ма? Ол пермердің қонағын күтеді келілер, оның балаларын ба ғамыз бұлайынша. Ай, онда да тыным жоқ қарағым. Енді Сапаргүл апа, қазір айтып отырсыз, сол іскерлігіңіз хақында, кәсібіңіз хақында айтып өттіңіз. Енді мұне ұсындай сіздің өзіңіздің қызыққан тарауыңызды қолып қуатлайды, оның өмірлік жолдасыңыз. Өзі қазір біз айтып өту керек ұсы орында телетамаша көйлерге Шоманай районындағы. Әжайып, мұне ұсындай апамыздың шаңарағындамыз. Апамыз өзі қайырлысыз, шоманайлысыз ба? Өмір жолыңызды, өмірлік жолдасыңыз бенен қосуыңыз қашаннан басланды? Неше перзентіңіз бар? Осыларға тоқталып өттің? Өмірім үші осы жерде туылдым. Осы жерде қиыншек болып түстім. Осы қалқымыз, осы қалқызда. Бұрын баяғыда ертеде, бұды не дейді, мынау Кагановш дейді екен ертеде не? Енді қазір қалқыз болды. Сапқызда болып жүрді, қазір бұрын дейхана батқа қарайтын еді, кейіріп дейтін еді баяғда. Саяқларға қатынап, қыбес оқудам сөйерлерді оқып жүрдік, қыбесілердім саяқтан әкеп айдап жүрдік. Енді кейін кігілі-кәлі бұзан қалқозым сарауызланып, Мұсай батында қалқоз болды. Енді әзір Сарманбай көл болды, дайға шығыр. Сарманбай көл болғалда, мен де қарап жүрмедім. 6 гектарлап, 10 гектарлап пақталады балаларым, солардың отауымда жүрдім, құлайға шықты. Тарақтырды қойғанан, пенсияға шыққаннан кейінде. Пенсияға шыққасынам, со тұнып-тұн шымай, келдерге өрнек болғым келеді. Үсілегім келеді да, жұмыста. Елі әмде болса, үсілей біреміз. Амнадай тарақтыр айдауға шақырады, ұшып барамыз. Айдағым кеп кетеді,
Қақа түсіңіз, қарасаңыз, енеңіз тракторшы. Хайран қалған болсаңыз керек. Ау, мен енді кейін-кейін естім, хайран қалдым әкім. Сонда ол, мысалы, бейік нәрсе оған мен хайран қалдым. А, енем қала айдады кейін бұны, деп өзім хайран қалып. Өзім істемес, өзім себе мен қыз кезімде ауылда болған мен онша не алмаймыз ба, тіпа білмейміз ба, айық адамларды онша көрмейдік, тақтырмен айтайды. Өзімнің ауылымда ондай жоғын, бейғай естіп айран қалым. Сонда мен енем тракторшы, сол тракторшы болып, осы менің арқасында сол енеме Өзбекстан депутаты деген несін берген, да, атағын берген. Өзінің үлкен елері, абысылылары бар да, депутат келін дейді. Аты жөні жоқ, жасыларым депутат апа деп айтады. Жидазар. Өзім ет арқасында соған ерісті. Үйлендірдік балаларды. Қызларымыз тұрмысқа шықты. Біреулері алыста, біреулері жақында. Құдайға шығыр мұнекей. Сөйтіп жүрміз қуадым. Қуаныштамыз балаларымыздың үйлені. Өзірімі қожалық болғанына қуана саң екен. Жасын үлкейген сайын. Бұлар да Құдайға шығында екінші балам мұғалім. Бірінші балам Абадан да істейді, Қожелде тұрады. Оның келіншегі де мұғалім. Енді мұна балам мінекей, мұна өнекеші мектепте мұғалім. Келінім мұна Жансабет қалқызда. Мұна Перуза, Құрымбайба. Енді кішкентай балам қолда. Енді жа, онан үлкен бір қызым бар, онан үлкен бір ең үлкен қызым мен жерде, жақын жерде, олар бұнандай. Мұна ауыл қожалық жұмысында мұна пақтаға бар аттаға деді ауа. Жүді зор, әжайып. Бүгін ше, бүгін тұным бар ма, бүгін ам тұным жоқ па? Бүгін енді мұна құрдасымыздың садақасы еді ғой. Құрдасымыз арамыздан ертелеу кетіп қалды. Соның қырқына барып қайттық садақасына. Қал болсын. Рахмет. Тек шығағы барып, өздерін көріп, құрдасымызды көріп, сөйтіп қайттық. Отырмадық өйерді. Ішпейміз, шемейміз, не қыламыз құрып отыра берді. Бүгінгі күнде енді бір уақытлары Минетке үйреніп қалған Дәрігүл апа мен Сапаргүл апа. Елі Минет істеп жүр ме, я демалыс бердіңіз бе өздеріңізге? Еліде мына келілер жетіп алмайған жерде бара береміз. Еліде тандырын өртейміз. Жетіспесе жауа береміз әм. Ана сырттағы қазанға бір жат пісіретін болса оғанам кетіп қала береміз. Келілеріңіз қандай, өздеріңізге ұқсаған Минеткеш пе? Құдайға шүкір Алла. Қақын тауғансыз Минеткеш келілерді? Енді қайдан білейін әйтеуір. Алланың беріп қойған не шығарда. Бір келінім Қожелде. Олам өзімдей. Бір келінім районда мерде, бір келінім мұна ар жағында тоғызақ ауыл деген жерде. Енді біреуі мұна бізің Перуза менің қоңысы мерде. Алтыншы қолымда, Құдайға шүкір. Жүді зар. Енді өзіңіз, біз енді ауылда жасаушы келіншеклерді, ауылда жасаушы апаларды көз алдымызға келтіргенде, көбірек оларды тауық бағатығын, мүйесіндай күнделікті тұрмысында шаңарағын тебіретуменен мүйесі жұмысларды да көреміз. Енді сіз үйіңізді, балаларыңызды тәрбиелеуменен бір қатарды тұрақтырды айдағансыз. Хош, сізде тауық баққансыз ба, шаруашылыққа қаншалы дәрежеде бейім болғансыз? Енді бізде енді үйде өздерімізге лайық тауықларымыз әм болды. Мәмлекеттің тауығын бақпадық. Үйде өздеріміздің асыранды тауығымыз, малымыз болды. Үшке жарлығымыз әм болды. Солдардың бәріне қарайтын едік. Құдайға шүкір ауа. Сөйтіп жүретін едік. Балада тәрбиесінің барлық тәрбиесінің бәрін істедік қуатын. Ауа, сөйтіп. Сөз жастым неке. Отырым сен балаларға нығылып. Кейін сізгелерге бір енді бәрбір сіз қала берді, сізің абысыныңыз, яғы болмасам келініңіз болуы мүмкін. Бір үшеуіңізден қайсы дүріңіз тұрсынап көрген уақытларыңыз болған ба? Сілерді тұрақтыр айдап, яғы қызығып, яғы болмаса талап болуы мүмкін енең сен үйренің деген? Я, ондай нәрсе болған жоқ. Себебі енем біздер келгеннен кейін пенсияға жасын шықты. Бірақ енді осы уақыттан кейін енемізді соны қылды. Осында өрмелеп, телевидениеден келіп, барып жүрді.
Қасына еріп барып, айдағына қарап, көз жемесін деп айранға қоятын еді. Бірақ өземізде абысында болып, келінде болып, онда нәрсе ұшташпады. Жүдесі. Шаңырақ, пайызлы бір бақ. Бұл жерде нәрестелер адам, нәшелер нәруан болады. Оның ұйтқысы болса ата-аналарымыз һәм олардың жақсы тәрбиесі. Ол жерде жақынлық сезімі пайда болады. Адам күні адам менен екенін түсінесең. Тілегіміз шаңырақлар беккен болып, ауыз біршілік һәм амалық оларға һәмеше яр болсын. Енді Сапаргүл апа, қараң, өзіңізде ұсауылдың қызы болып, ұсауылға келін болғансыз. Енеңіз болған болса керек. Енді... Енеміз қайтыс болған екен, бізір кесек. Абысыным болды, қайнаған болды. Абысын қайнағанмен бірге жасадым, 7 жылға дейін. Қазір келіншеклер бір жылам жасау қиынша, бізір 7 жылға дейін жасағамыз қой бір еденек. Кейінен барып шыққымыз келмей, ау қой шыға ғой енді сен, мына балаларың үлкейіп келатыр деп. Өзлерінің сол несімен қайыршылығымен шықтық қой бөлі. Үйдің түбінде екі үй, бір. Енді ол қайнағам, абысыным қайтыс болып қалды. Қартайды. Сол қартайып, нетемен деген еші, сол бір қазанына ас іштік білдір. Ауыз біршілікпен сонда сол әмме затты табысты да бір жерге қосып отыратын едік. Біреуіміз былай-былай бөтін шығайын ау. Я бір-бір неғылайын ау демейтін едік, еш көкіректе еш сәт жоқ, сұмдық жоқ. Сөйтіп жасады қайнаны. Бір кісінің баласындай бол. Өзіңізде бала өсіргенсіз, бүгін ақылықларыңыз бар, бүгін шаулықларыңыз болса керек. Қала берді өзіңізде енді абысынға да бәрібір келін болғансыз. Хош, сол дәуірдің келінлері менен бүгінгі дәуірдің келінлерінің, сол дәуірдің балалары менен бүгінгі дәуірдің балаларының қандай парқы бар? Енді... Қайдан білейін, әзір баяғда бізді тату болдық деп отырмаң ғой, сондай біреу-біреуіміздің сенің балаң, мұнау менің балам деу жоқ еді. Абысының қолын тастап кете беретін едік. Ол сенің мұнау неғылмайтын еді, еш қақпайтын еді қолын өсін. Табысымыздан соларға беретін едік. Біз бөлек жияйға одаға деген еш ниетімізде жаман не жоқ еді. Соның үшінен бірге болдық, 7 жыл бір жерде отырдық. Сонан кейін сіздер бөлек шыға ғой. Балланың үлкейіп жатыр дегеннен кейін шығып жұмыста білдік. Ондар үйдің түбі. Былай-былай асқа да кетпедік. Балаларымызды бірге әйтеуір қосылысып жүріп, оның да балалары үйленіп жатыр. Біздердің де балаларымыз үйленіп жатыр, тұрмысқа шығып жатыр. Бәріне бір-бір қатынасып, әмме ауыз біршілік дейміз де Құдайға шүкір. Еш неғылмаймыз. Ұрысып көргеніміз жоқ. Минуттың түбі рахат дейді дада халқымыз. Сол цикарда бүгінгі күнде Сапаргүл апа да ұмытылып отырған жоқ. Көп сахналарға шығып отыр, көп телеэкранларда, көп қалаба хабар құралларында шығып отырып та сыйлықлар алған. Сізге осыларға тоқталып өттің? Алдым. Мына Матабарананың 19-шы жылы мына үкімет басшылары мен сонша сілеген минеттерімді Этварға алып 19-шы жылы мына Матабарананы берді. Конституцияның 30 жылдығына арнап неге мынау медаль тағы берді Құдайға шүкір. Үкімет басшыларымызға, халқыма мың-мың рахмет айтамын. Мен жұмыстарымды Этварға алып жүргендеріне мерейтімнің арқасын шығар айтамын.
Енді келін сапаргүл апа менен қала берді. Қасыңызда басқа да замалас апалар бар екен. Бір бәрібір жасылыққа қайтқанда, енді өзімнің де кемпір апам бар. Өзіміз бір жас үлкендерменен сөйлескен уақытта бір қызықты уақиғаларды еселеп отырады. Ай, мынандай болып еді, сен сондай болып ең деп. Бір уақиғалық айтып берейін телетамаша көрерге. Бір қала берді естелік болып қалсын. Мына районда Орал апамыз бар еді. Орал апамыз барлық көрген білгенін мына 8 март байрамында 21-де кесең ұсқа бермен қарап деп отырады ғой. Барсақ сындай көп жаңалықтарды айтып, аға, не бала, сіздердің таш күшіңіз таусылмайды деп тұратын еді. Ал сөйт болған барамыз, оның қасына барып, сондай жақсы сөйлегенменен ақ дем алып қайтамыз. Сол сөзін естіп ақ. Сондай жақсы еді. Ай енді өзіміз ап жаңағы келілерді мияқ-мияқтан шақырып алып, аға, мына баланың туылған күні болса, жаңағы келілердің өздерінікі болса, ал келін мынаның қасында жәрдем беру деп шақырып отырамыз. Ал енді ол келілер қимылдап істегенменен олардың балаларын бағамыз қой. Біреуін ұйықтатамыз, аға, біреуін әйелді әткеншікке саламыз. Ал сөйтіп отырамыз. Ай, болдыңыз ба? Ал бір шайпай ішіп алайық деп. Ал енді соныменен білмеймін, мысалы уақыттың қалай өтіп жатқанын. Құдайға шүкір, алла. Жүдә зор. Енді әжайып, көздал ұрпадет дәстүрлер бар да, әсіресе ауылдық жерлерді бірден бұрыннан құрдас болып өскен, құрдас болып жасаған адамлар енді кемпір болғанда кемпір отырыспақ деген болады. Бар ма сіздерде? Бар, бар. Абдуллаев ауылында да бар ма? Құдайға шүкір, бар, ауа. Кемпір отырыспағымыз бар. 11 боп отырсамыз. 150-ден. Әр пенсияны алған ақта отырамыз болғаны. Әр пенсияда бір мәрте отырамыз тек болғаны. Қартайған уақыттың жасы үлкейгеліктің сәні өзі не сізіңше? Қартайғалық бақыты дейді ғой, сол не? Қартайғамыз жоқ деп жүрміз қой, міне Құдайға шүкір. Қартайғамыз жоқ деп. Жүдә зор. Сапаргүл апа, енді бұлай қарағанда келбетіңіз жас көрінеді. Қазір жасыңыздан 75, сәлкем 75 жаста екен апа. Бірақ дегенменен көпшілікті ескен уақытымызда көп минет істеген адам ерте қартаяды деп айтады. Дегенменен сізде керісінше. Қош, не деп ойлайсыз? Не үшін сіз ерте қартаймағансыз? Мен тұрмын, хәмме айтады. Осы мен осы минет істегенімді көрген адамдар тірі еді. Істеп жүргендерім. Мен өзім қалдым қайдым. Мен ондай бір жүдә бір күйгелек бір не адам болмай, ешкімге ұрыспадым да, соны шырайымен көзімше бір хәмме айтады, елі сенің шырайларың бір нелерің баяғы тұрсың ғой, өзгермепсің деп Қазақстаннан анам келіп бір балдарым маған сөйлейді ғой. Соның үшінде енді қайдым, мен өзімнің қалпым жақсы шығар деп ойлаймын. Өзі мәселен айтып тұрсыз ғой, күйгелек емес пе, нервім тыныш мәселен. Дала міне сондай етіп адамды тәрбиелау мүмкін деген гәпке қаншалық дәрежеде қосыласыз? Сол тәрбие дегенді сол Құдайға шүкір бәрі айтқанымды қылып жүрді балаларым, қайнағамның балалары да маған тәптіш демеді ешқайсысы, жаман сөз айтпады. Соның себебі шыға деймін, шырайларыма сол әмме айтады ма, үйре қаттай маған саған 74 жасқа шықтың дейді де. Шүкір алла деймін, қандай сізде енді режелер болмауы мүмкін емес? Қандай режелер бар енді? Және нөмірлерді, және фермерский істей жақ емессіз бе? Құдай қалайша елі қанефе барлық минет болса істеп, оның қашып атқаным жоқ. Минетті бір рахат, неке рахатын көріп жүрміз. Алла Құдайым үкімет басшыларының неке ітібарға алып атырыпты. Минеттің далада қалмайды екен. Әлбетте. Шүкір алла. Әлі де істегіміз келеді, қарап жүріп атқанымыз жоқ. Айтып отырмам, бақтаның отауларына да бара бірі, мен келінге сен қалай бір, наныңды жау, өзім барып келейін деп тұрамын. Жүдә зор. Ата-ана перзентлі болған соң өзін ұмытады, өзін аяуды тоқтатады, әдетте оның өзінде өзіне орын қалмайды. Ал жақыларымыз болса, біз әмеше сүйене тұғын, сүйене тұғын ісалар. Солай екен, ата-анамыз хам жақыларымыз бізге аманат, оларды асырайық. Бақтым сіздер көрсетуінен Жасыл ТВ телеканалынан ұзақласпаң, келесі саларды амбулықта көрсеткенше, қош, сау, саламат болыңыз.